Дәл қазір, сіз бұл бейнені көріп отырған кезде, сіздің денеңізде ісік пайда болуы мүмкін. Ең жаманы не екенін білесің бе? Адамдардың 99%-ы мұны елемейді. Бүгін мен қатерлі ісіктің алғашқы 12 белгісі туралы айтатын боламын. Оларды тек ең мұқият адамдар ғана байқайды. Маған сеніңіз, бұл бейнеден кейін сіз көптеген дәрігерлерге қарағанда денсаулығыңыз туралы көбірек білетін боласыз. Мен симптомдарды қауіптіліктің жоғарылауына қарай реттедім. Ең қорқыныштысы соңында. Біз міндетті түрде соңына дейін қараймыз. Сонымен, бірінші симптом. Айна нені көрсетеді? Ерекше мең. Адамдардың 90%-ы оны жай ғана күн астында қараңғыланған деп ойлайды. Ал меланома бұл бір жыл ішінде жойылуы мүмкін ең агрессивті ісіктердің бірі. Ерекше мең дегеніміз не деген сұраққа мына жерде ABC ережесі берілген. Мұндағы асимметрия. Әдетте, жақсы мең симметриялы және шеттері біркелкі болады. Егер сіз дәл ортасына сызық сызсаңыз, онда оң жағы сол жаққа шағылысады. Егер меңнің бір жағы мен шекарасы жайылып кетсе, бұл маңызды белгі және маманға барудың жақсы себебі. Бұл шекаралар тегіс және айқын жиектер жақсылықтың белгісі. Егер меңнің шеттері бұлыңғыр, жыртылған және жайылып кетсе, бұл жаман белгі және меңді дерматологқа көрсеткен жөн. Бұл түс. Біркелкі ренг жақсы белгі. Қара, қызыл, көк және ақ түстердің араласуы дабыл қағуы керек. Сондай-ақ, меланомалар жиі жазылмайтын жаралар, герпес және басқа жаралар ретінде жасырылады. Егер жаралар 3 апта ішінде жазылмаса, бұл анкара. Егер басқаша дәлелденбесе, меңдеріңізді суретке түсіріңіз, салыстырыңыз, дерматологқа көрсетіңіз. Айтпақшы, бүгінде промеңдері деп аталатын телефон қолданбасы бар. Меңді суретке түсіріңіз, жіберіңіз, жасанды интеллект талдайды және өзінің алдын ала қорытындысын береді. Сіз бірден сарапшының пікірін біле аласыз. Бәрі сіздің қолыңызда. Келесі симптом. Сүт безінің қатаюы. Әйелдерде сүт безі қатерлі ісігінің таралуы бойынша бірінші орында. Сондықтан сүт бездерін тексеру барлығына кіреді. Барлық медициналық тексерулер және барлық тексеру бағдарламалары. Диагноз қоюға басты жауапкершілік бір қызығы серіктес пен қыздың өзіне жүктеледі. Бұл әсіресе отбасында сүт безі қатерлі ісігімен ғана емес. Ұйқы безінің қатерлі ісігімен де ауыратындарға қатысты. Бір қызығы ерлер арасында қатерлі ісік қарапайым. Бұл генетикалық мутацияларға байланысты. Анджелина Джолидің оқиғасы есіңізде ме? Ол 87% ықтималдығы бар қатерлі ісік ауруын күтпеуді шешті және өзіне профилактикалық операция жасады. Пациенттер 4-ші кезеңде кеуде қуысының тек 5%-ында ісінуді байқайды. Яғни бәрі сіздің және серіктесіңіздің қолында. Менопаузадағы дақтар. Жағындылардан жеткілікті ауыр қан кетулерге дейін. Қан бұл өте жаман симптом. Әйелдер менопаузадан кейін гинекологтарға үнемі қаралу керек. Ішек қатерлі ісігінің таралуы бойынша бірінші орында. Нәжістегі қан бұл өте алаңдатарлық симптом. Зерттеуге сәйкес, қатерлі ісіктің 4-ші сатысы осы симптоммен дәрігерге қаралған адамдардың 16%-ында диагноз қойылған. Менде геморрой кезінде ішек қатерлі ісігін өткізіп алған науқас болды. Онда нәжістегі қан жиі кездесетін симптом болып табылады. Ол жай ғана үйреніп қалған. Ойланыңыз, нәжістегі қан, гастроколоноскопия жасау үшін шұғыл түрде дәрігерге қаралу керек. Одан әрі әлдеқайда айлакер ме? Елестетіп көріңізші, сіз түскі асқа дейін шаршай бастадыңыз. Бұрын кешке дейін жұмыс істесең, енді түскі асқа дейін шаршайсың. Статистикаға сүйенсек, шаршаудың себебі онкология болса, дәрігерге осы симптоммен жүгінген кезде кез келген локализацияның 4-ші сатысындағы қатерлі ісікке назар аударылады. 47% жағдайда. Шаршауды стреске және ұйқының болмауына жатқызбас бұрын ештеңені жіберіп алмағаныңызға көз жеткізіңіз. Өмір тарихы. Менің досым ауруханаға жеткенше 3 ай бойы терапевтпен созылмалы шаршауды емдеді. Мен қан анализін тапсырдым. Қан ісігі бар. 2-ші кезең. Ол қазір ремиссияда. Бірақ қандай бағамен? Зәр шығарудың кез келген бұзылуы жиі, түнде қиын.
Және зәрдегі қан қоспасы 4-ші сатыдағы қатерлі ісіктердің 20%-ында байқалады. Және жиі простатит, цистит, аденома немесе құм ретінде жасырылады. Бұл әсіресе темекі шегетіндерге қатысты. Темекі шегу өкпенің ғана емес, зәр шығару жолдарының онкологиясының негізгі факторларының бірі болып табылады. Менің артымда 15 жылдан астам еңбек өтілі бар. Мен жетекші клиникаларда, соның ішінде Израильдің Хадаса клиникасында және Еуропалық медициналық орталықта жұмыс істедім. Мен Мәскеудегі медициналық МВА бағдарламасын басқару мектебінің түлегімін. Бүгін мен барлық онкология, соның ішінде теріс без обыры, бүйрек обыры бойынша кеңес беремін. Аталық, без және қуық. Мен сіздің жағдайыңызды, талдауларыңызды және суреттеріңізді талдаймын. Мен сізге және сіздің туыстарыңызға диагнозды қарапайым тілмен түсіндіремін. Содан кейін халықаралық хаттамалар негізінде одан әрі әрекет етудің жеке жоспарын жасаймын. Егер сізде онкологияға күдік болса, немесе диагноз қойылған болса, уақытты босқа өткізбеңіз. Бейне астындағы сипаттамадағы кеңеске сілтеме. Енді қатерлі ісіктің ең қауіпті белгілері туралы жалғастырайық. Кенеттен салмақ жоғалту, анемия, бозару, ас қорыту жүйесінің қандай да бір бұзылуы, себепсіз. Іштің ауруы, назар аудару. 4-ші сатыдағы онкологиялық науқастардың 30-50%-ында кездеседі. Адамдар себепсіз салмақ жоғалтуға қуанады. Бұл сос сигналы. Ісік сөзбе-сөз іштен жұтылады. Анемия салдарының бозаруы жасырын қан кетудің белгілерінің бірі болып табылады. Қан кетуді іздеу үшін бозару пайда болды. Бүгін жақын маңдағы зертханада қан анализін тапсыру жеткілікті. Ақырында ең жасырын белгілер немесе іштен өлтіретін нәрсе жөтел, қақырықтағы қан қоспасы, ентігу, кеудедегі ауырсыну және арқадағы ауырсыну. Егер бұл белгілер нашарлау үрдісімен тұрақты болса, ауырсынудың күңгірт және ауырсыну сипаты бұл өсіп келе жатқан ісіктің айқын белгісі. Бұл өкпенің қатерлі ісігінің өршуі ғана емес. Сонымен қатар өкпенің көптеген метастаздары, мысалы, бүйрек ісігі болуы мүмкін. Өзіңді қорғау үшін не істеу керек? Өкпенің сканерлеуінің алғашқы қадамы. Ал онкологиядағы ең қорқынышты симптом лимфа түйіндерінің ісінуі. Лимфа жүйесі рак клеткаларының таралуының негізгі жолы болып табылады. Статистикаға сәйкес, егер науқаста мұндай симптом болса, онда 80% жағдайда біз онкологиялық процестің 4-ші сатысы туралы айтып отырмыз. Әдетте лимфатикалық түйіннің өлшемі кішкентай бұршақ тәрізді шамамен 9,000-10-15 мыңға дейін ұлғайту бірдеңе болып жатқанын көрсетеді. Маңызды белгі. Егер біз ауыратын лимфа түйіні туралы айтатын болсақ, онда бұл қандай да бір қабыну процесіне байланысты болуы мүмкін. Лимфа түйіндерінің ауырсынусыз ісінуі қатерлі ісіктің ең нашар белгісі болып табылады. Егер сізде бүгін біз анықтаған белгілердің кем дегенде біреуі болса, дәрігерге баруды жоспарлаңыз. Бір аптадан кейін емес, ертең. Егер бұл видео сізге пайдалы болса, лайк басып, жақын адамыңызбен бөлісіңіз. Мүмкін сіздің репостыңыз біреудің өмірін сақтап қалуы мүмкін. Денің сау болсын, қамқор бол, жақын арада кездескенше.